Баршаңызға сәлем. Пайдалы кеңес каналыма қош келдіңіздер. Бүгін арқа ауруларының пайда болу себептері жайлы айтпақпын. Алдымен арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыз. Және осы видеоны соңына дейін көріңіз. Арқа аурулары бүгінде 3 адамның 2-інде кездесетін кең тараған дерт болып отыр. Тіпті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары әлем халықтарының 80% арқадағы ауру түрлерінен зардап шегетін жайлы айтып отыр. Бұрын ересектерде ғана кездесетін бұл кесел жастарды да жиі мазалайтын болған. Оның себебі неде? Мамандар арқадағы аурудың себептері өте көп дейді. Мысалы, бір орнында тапжылмай ұзақ отыру, ауыр жүк көтеру, бұлшық ет пен омыртқа жотасына салмақ түсіру, биік өкшелі аяқ киім кию, оқыс қимыл жасау, белге салқын тигізу сияқты жайлар арқа ауруларына себеп болады. Оған көбіне 30-50 жас шамасындағы адамдар көп шалдығады екен. Бәріміз білеміз, арқаның негізгі тірегі омыртқа. Жоғарыда айтылған жайлар осы омыртқаға жүк түскеннен, оның қисаюынан орын алады. Соның әсерінен омыртқа арасындағы жұмсақ шеміршек мүжіліп, жерініп жұқарады. Айталық, адам жарақат алғанда, ауыр зат көтергенде шеміршек жарылып кетеді. Осының салдарынан омыртқа арасындағы жүйке тамырлары мен қан тамырлары қысылып қалады. Осыдан кейін екі аяққа бірдей күш түсіп, шыдатпай сырқыратып ауырады. Ал теледидар немесе компьютер алдында ұзақ отыру, түзу отырмау, бүкірейіп отыру, ауыр зат көтеру сынды басқа да жағдайлардан омыртқа ішіндегі жұлын қысыла бастайды. Жұлын қысылса, ол арқылы адам денесін қоректендіріп тұрған қанның тарауы әлсіреп, ішкі ағзалардың барлығы, белі, аяғы, басы, қолы, бүйрегі, өзге де ішкі ағзалар ауыра бастайды. Міне, бір ғана омыртқаға түсетін салмақ адамды осындай әбігерге салып алады. Сондықтан түзу әрі дұрыс отыру, қимыл қозғалыс жасаудың күніне бірнеше рет бұлшық еттер мен сіңірлерді созып жаттығу жасаудың орны бөлек. Ол адамды көптеген сырқаттардан сақтап қалады. Егер арқаңыз ашып ауырса, бас ауруы тоқтамаса, бұлшық еттер шаршағандай сезім мазаласа, невропатолог дәрігерге қаралғаныңыз жөн. Дәрігер науқасқа тракциялық массаж, физиотерапия, арқаны қыздыру, тағы да басқа ем-шаралар тағайындауы мүмкін. Арқа аурулары созылмалы сырқат түріне жатады. Сондықтан денсаулығы сыр берген адамдар дер кезінде дәрігерге қаралғаны жөн. Емдеуден неғұрлым ерте бастаса, аурудан айығу да соғұрлым жеңіл болады. Әйтпесе арқадағы ауру аяққа түссе өте қауіпті. Мұның соңы адамның сал болып қалуына соқтықтыруы мүмкін. Арқа ауруларын алдын алу үшін басыңызға аласа жастықты жастаңыз, бірақ төсегіңіз қатты болсын. Ауыр зат көтермеңіз. Омыртқа жотасын тік ұстауға әдеттеніңіз. Күніне бірнеше рет жаттығулар жасап тұрыңыз. Арқа ауырғанда жасайтын жаттығулар түрі өте көп. Солардың ішінен өзіңізге ыңғайлысын, қолайлысын таңдап алып, әр күн сайын азанды кешке 2 мезгіл аз ғана уақытыңызды бөліп, үзбей жасауға тырысыңыз. Есіңізде болсын, мынаны ескеріңіз. Егер дәл қазір арқаңыз ауырып тұрған болса, онда бірден арқаңызға салмақ салатын жаттығуларды жасамағаныңыз жөн. Жаттығуларды алғаш жасағанда ең оңай жаттығулардан бастаңыз. Және күніге үзбей тұрақты түрде азанды кешке 2 мезгілден жасаңыз. Тұрақтылық денсаулық кепілі. Оңай жаттығулардың өзін тұрақты түрде үзбей жасасаңыз да, көп күттірмей өз нәтижесін беретін болады. Дені саудың жаны сау деген. Денсаулығыңыз өз қолыңызда екенін ұмытпаңыз. Құрметті көрермен, ақпаратым пайдалы болса, жаңа басталып келе жатқан каналымның дамуына үлесіңізді қоса кетіңіз. Міндетті түрде арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыз. Сіздің қолдауыңыз мен үшін өте маңызды. Ақпаратым пайдаңызға жарасын.